Қағаз өнімдерін шығаратын қазақстандық фабрика өнім көлемін 300-ге арттырды. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында айтылды. Кәсібиелері үкіметтің отандық тауар өндірушілерге деген қолдауы сезіне бастағанда айтты. Мәселен, қағаз өндіретін бір ғана зауыттың жүктемесі 12%-дан 100%-ға дейін өскен. Бұл өзгерістер кәсіпорынға өз әлеуетін толық пайдаланып, өндірілетін өнімнің сапасын арттыруға мүмкіндік берген. Сәйкесінше, өнеркәсіптік жабдық өндірушілерінің де тапсырысы 30%-ға ұлғайған.